Бере ме? Қашып. Кәдімгі павлодарский. Дәмі қалай? Главный балалар ғонайды. Бұл өзім ішпеймін. Только сүт пен шай. Балалар постоянно сүт. Қаша жеттен ертеңгі. Сүт жетпай. Осылар ғонақса біз аламыз әдіне. Я пайдаланам. Қандай түрлерін? Мысалға тағам түрлерін. Крупа. Енді өзімізден шығатын өнімдер. Жұмыртқамыз өзіміздікі, дұрыс па? Бізге пайдалы ғой өзіміздің нәрселеріміз пайдаланғанымыз. Өзім тігем. Қандай киім? Пальто, шалбар, көйлек, қыстық курткалар. Барлығын пайдаланамыз. Пайдаланамыз, бірақтан қымбат. Өніміз жақсы. Енді бәрін қолданамыз ғой. Нанды да, қант. Күнделікті бәрі ішіп жейтін нәрсенің бәрін. Отандық өнімнен сүт өнімдері, иә, отандық нанды бәрін отандық өнімнен аламыз. Иә, тұтынамыз. Не аласыздар? Мысалы киім балаларға, балабақшаға қажет киімдер, тамақ. Басқа не тұтынамыз? Тек отандық, өзіміздікін шығарған. Мен күріш алдым қазақстанский. Картошка, пияз бәрі қазақстан. Басқа не аламыз енді? Қолданамыз, иә. Отандық өнім болғанда көбінше әзір енді отандық өнімді алу қиындау ғой. Негізінде дүкеннен алып жатамыз. Неге қиындау? Енді бұл жерде ауылдық өнімдер кемде-кем келеді ғой. Онда жету қиын. Оған уақыт жоқ барып алуға. Постоянно қолдауға тырысамыз отандық өнімді. Аламыз, например, чем например, басқа өнімнен, басқа елден келетінен отандыққа көп сенеміз. Олар свежі үнемі датасына қараймыз қолданыларында. Бүкіл әр ай сайын өзгеріп отырады. Көбінесе супермаркеттерден таңдаймыз. Бағасы қол жетімді солар ғана енді. Көбейткенде кейде жақсы супермаркеттерден, мысалы магазиндерден кейде кешке жетпей қалады. Күнде күндіз аламыз, кешке уже бәрі алып кетеді ғой. Негізі көпті шығарып жүрген дұрыс. Негізі оның сапаларына қарағанда енді шталдамаппын. Жалпы сапасы жақсы. Маған ұнайды өзіме. Мен өткен өзімнен шыққан нәрселер өзіме ұнайды ғой. Менің табиғатыма келеді, например. Менің ішкеніме жақсы. Өзімізде қалады. Менің ойымша отандық өнім өте көп өндірілсе жақсы болар еді бізге. Тиімді болар еді. Енді ол қолдан істегенде болмайды ғой. Нанды үйде өзім пісіремін табаннан қап. Кешке. Сапа жақсы. Сапа жақсы болғанмен қымбат. Әлі қымбат болып кеткен. Сапасы енді бағасына қараймыз. Сапасына қарайтын шама жоқ. Сапалы нәрселердің барлығы қымбат қой. Сондықтан пенсиямыз жеткенше аламыз. Сапасы да жақсы. Балдарымыз ең тиімдісі ауырмайды. Оңайлықпен сүтін, айранын постоянно береміз. Күнделікті қолданып отырамыз өзіміз. Оны көбейту керек, заводтар керек бізге, соларды шығаруға. Мысалға, сыртында өзімізден шығарса, жақсы емес па оның бәрі? Өзімізді, чтобы көрініп тұру керек өзімізден шыққан нәрселері. Бізде малы предприятияның ипіні қолдамайды ғой үкімет. Барып едік, пенсиядағы адамдар біз оқпаймыз деп, төмен қойдық. Качество жақсы болсын, нарқы төмен болсын. Сонда жақсы болады деп ойлаймын барлығын. Қазір абатқан айлығымыз жетпейді. Тем более біз пенсиямыз бар, істейміз, жастарға жетпейді. Оны білмеймін енді. Жоғарыда отырғандар білетін шығар, не істеу керегін. Көбірек істеу керек өзіміздің өнімді. Иә, ол барлық жағынан сапалы ғой өзіміздің өнім. Сол курстар ашу керек шығар көбірек. Қандай курстар? Үйде отырған, декретте отырған аналарға аспаздық курстар, тігін курстары, жаңадан шығып жатқан не бар ғой, мобилография деген сияқты, соларды да үйреткен дұрыс деп ойлаймын. Сол жаңағы қолөнерді дамыту үшін оны да түсіріп білу керек қой, видеоға түсіріп білу керек, таныту керек басқа елдерге деген сияқты. Жалпы бізде аяқ киім шығармайды, дұрыс па? Теріні өңдемейді, пластик өңдемейді, шығармайды, ағаш өңдемейді, шығармайды мысалы. Оның бәрі шетелге шығарып копейкаға, а өзімізге өңдемейді олар. Мысалы Семейде, Таразда зауыты бар, көз тері өңдейтін. Солар жұмыс істемейді. Біз аяқ киім бәрі қайдан келеді? Қытай туристерден келеді. Неге өзіміз шығармаймыз соны?